Серікжан Біләсұлы қазақ елінен шыққан дара тұлға. Олай айтуымыздың өзіндік себебі жоқ емес. Серікжан Біләсұлы өте оқымысты, білімі тасыған, дарыны жалындаған, жүрген жерінде өнегенің өшпес сәулесін төгіп жүретін сегіз қырлы бір сырлы азамат еді. Ол ұлты үшін күресіп, Қытайдағы ауыр зардап шеккен 3 миллион қазақтың тағдырын ойлап, жарғақ құлағы жастыққа тимей, түнде ұйқыдан, күндіз күлкіден қалып, кейінгі кезде бір түрлі жүдей түсті. Ол кейгіндері орындыққа сүйеніп отырып, 10 минут көзілгенін көргенде жаның ауырып, жүрегің сыздамай қоймайтын еді. Ол өз ұлты үшін өзін мүлде ұмытқан. Сондай-ақ, ол азанғы шайын ішкен ішпегенін, түсті әбеттің барын есінен шығарып, жүрген күндер көп болып еді. Осының бәрі кім үшін? Осының бәрі анау Қытайда генотиптік саясаттың құрбаны болып, көз алдымызда жоғалып бара жатқан аз ұлттардың тағдырын ойлаудан еді. Серікжан Біләсұлының телефонында әмір болмаушы еді. Туыстары Қытайда ауыр зардап шеккен қазақтар одан араша сұрап, дамылсыз ақыл айтуын өтініп, қайсы туыстарын құтқарып қаламыз деп мазалаушы еді. Ол ел үшін талай еңіреп тұрып жылағанын көрдік. Ол жылап тұрып, әділетсіз Қытай билігінің бүгінгі халыққа қарсы жүргізіп жатқан қате саясатын айтып тұрып, сөйлеп кеткенде тыңдағандан сілті дейтініп, айранша ұйып қалушы еді. Ол лекция сөйлегенде қағазға жазбайтын, әдетте сөйлейтін сөзін жатқа білуші еді. Ол тарихшы, ол астроном, ол геолог, ол адам құқығы жөніндегі заңгер, ол тіл ғылымдарының жетілген докторы, ол бауырмал, ол кішіпейіл, ол көпшіл, ол жомарт. Серікжан Біләсұлы жалпы Қытайдың мына социалистік күрес жолын Қазақстанға кеп істетпекші болды ғой. Мәдениет төңкерісін төте Қазақстанда бастамақшы болды. Оны неден бастамақшы болды? Ол халықты бір-бірін айдап салып, ішкі жақта бүліншілік тудырмақшы болды. Сөйтіп көп адамға қалпақ кигізді. Әзір өзі, өзі би, өзі қожа, өзі кереметтей, халықарада танылған, кереметтей өзін тұлға көрсетеді. Қатқанның бас ондай тұлға. Америкаға барғаннан кейін ана Гүлзирауылқандардың несінде 6-7 ай жатқанын мына азаматтар айтып жатыр ғой. Мен естідім оны. Жіберіп бер десең, сөздерімді жіберіп берейін. Оның қай кезде ол жерден Гүлзирауылқан менен жаңағы Тұрсынжанның қасынан қашан кетіп қалғандығын Бақтияр тіпті көріп келгенде айтқанда мен жағамды ұстадым. Бұл қайдан біліп отырды? Сонда бұл барып тұрған алаяқ батыстың, мысалы Американың лауазымды тұлғалары менен кезігіп, менің айтқандарымды, мысалы Пампиолар туалетте отырып тыңдайды екен деген сөздерді таратты ғой бұл ит. Сонда елдің бәрі сеніп қалды, бұл расымен де бұл керемет Америкалықтардың, Америка билігінің адамдарымен араласады, таниды деді. Әзір Америкаға барғанына бір жыл болды ғой. Бір лауазымды тұлғаменен сұхбаттасқанын көрдіңдер ме? Жоқ, ешкім маңына жуытпайды бұны. Адам деп есептемейді. Сондықтан бұл қазаққа ғана мықты. Мына қазақты тоздырып жоғалтып, қазақ тәуелсіздігін құрту. Сондықтан әрбір қазақ есіңді жиып, орнынан тұрып, бұндай алаяқтың арбауына түспеуін, жалпы халықты, қазақты оятуларың керек. Немене мына Құнанбай Байжин мен Чебоса керемет бір салмағы жоқ адам.
Оған анча бір ойбай ол бөлініп кетті, ойбай Терісянды жамандап жатыр екен, ойбай айтып жатыр екен, бүйтіп жатыр екен деп алаңдайтын түгі жоқ. Енді тиісті жауабын беру, жауап болатын шығар енді әркім көпшілік болған жерде. Бірақ менің ойымша болғанда, енді менің өзімнің ойымда, бұл енді жатып кетпей қалғанда қытайшылардың ұлы жоспарының ішінде, нақшаның ішінде болып жатқан жағдай, ол кісі қытайшылдардың несіне түсіп кетті, шырмауына, шырғасына. Оны баяғыда өзі жамандап, өзі қарғап, сілеп қаншама лекциялар сөйледі. Сол лекцияларының кейіпкерлерімен бүгін ауыз жаласып отыр өзі. Бұл адамның ең адам таң қалатын жері, бұл адамның бетіне күліп қарасаң болды. Ол кісі ойлайтын менің адамым деп. Сен кереметсің деп қойсаң болды ол кісіге. Енді бұл кісіні қытайшылдар аз айландырған жоқ, көп айландырды. Енді неге айландырады? Басқа адамдарға неге ондай айландырмайды? Айландыратын себебі бұл кісінің несі белгілі ғой. Бұл кісі таяз сөйлейді, таяз ойланады. Баяғы лекцияларда сондай болатын. О, 2000 лекция емес, 200 мың лекция сөйлесе де керемет бір салмақ жоқ ода. Мен бір соңғы бір лекциясын бір жақсы сөйлепті екен әне күні. Енді комментарийде жазып қойғанмын, өзіне звондап та айтып қойғанмын, осылай сөйлеңіз деп байыптап отырып жақсы сол екен енді маған ұнағаны. Басқа ешқандай лекциясы көңіліме толып көрмеген болатын. Әлгі қонбайтын қонақтың кеткені жақсы деген сөз бар ғой. Кететін адамның кете бергені жақсы. Оның үстіне анша бір салмағы жоқ. Не қылып жүрген адам енді ішіме ауырып отырған жоқ, бірақ енді кішкене серіжанға бағытталған бір ащы сөздер бар, қатын сияқты сөйлеген. Мына көршіміздің бір иті бар еді, есігінің алдында тұрады, анау қақпаның тұсында тұрып үреді, таң атқаннан кеш батқанша бір тынбай үреді де. Соны жанынан енді адам өтіп кетіп бара жатқанға үре ма деп жанына барып бүйтіп қарасаң, бүйтіп көзіңе қарап қояды да басқа бір жаққа қарап алып үре береді де. Одан кейін сен кішкене бірдеме таса қойсаң деп, таса қойсаң құлығын құйрығын бұлаң бұлаң еткізіп әлгін жеп алады да, содан кейін барып жалғасып үре береді. Саған үріп жатыр ма, басқа біреу үріп жатыр ма, неге үріп жатыр білмейсің де. Үре береді, тоқтамай үре береді, таң атқаннан кеш батқанша, кеш батқаннан таң атқанша, таңды таңға, күнді күнге жалғап. Сол адамның, сол иттің бейнесі елестеп кетеді сол кісінің лекцияларын тыңдасам. Кезінде ана Садыржан деген жігіт қытайшыл болса да, енді содан соның сөзінің салмағы бар мынаған қарағанда. Қызына дейін, қызының ар ұжданына дейін тиіп кетті ғой сол. Мен айттым, аға дауласа бермей не сотқа беріңіз, не мысананымен жекпе жекке шақырып сөйлесіңіз ашығын деп. Соған батылдық етпеді, енді бүгін ойпырмай ананы айтем, мынаны бүйтем деп отыр. Құданың құдіретімен қолынан келгенін қылсын. Бағана түсіп кете алмай сөйледі, тыңдап отырмын. Әуелі қытайшылдардан кешірім сұрап қояды, мен айтқам жоқ сендерге. Серікжан айтты дейді, сонда пәлен жылдан бері Серікжанның не істеп жүргенін білмеген ба? Жас 60-қа келгенше. Айтпақшы ұмытып кеттім, сол итті бар ғой. Ит ататындар келіп сол үріп отырған жерінен атып кетті, маңқылдады, үріп отыр дейді. Тарс еткізіп бірді атыпты да. Машинаға салып алып кетіп қалды.
Иесі айтады, ой атып жүрген жақсы болды екен, соң басты ауыртып жүрген ұйқы бермейді. Иесінің өзі қуанып отыр.